Бір бай адам болады, 5 рет үйленеді, перзент болмайды да. 5 рет үйленеді, перзент болмайды. Өзі сәл араққа құмарлау, бай адам, үлкен, бастық адам. Содан бір қызға үйленеді, бірақ ол қыз намазхан қыз болады. Аллахтан сұрап жүріп бір бала, Аллах Субхана тағала бір баланы береді да. Ол бала туылғаннан басқаша болады. Ана бізде қазақта бір мақал бар. Болар бала боғынан деп қояды да. Болар бала боғынан. Өзгеше бала болады ғой жаңағы бала. Ол 2 жастан тілі шығады. Бұлардың үйлері мешітке өте жақын болады. Жаңағы бала азанның даусы естілген уақытында телевизорды өз-өзінен өшіріп қоя беретін болады. Әкесі ой деп жаңағы қой қой деп ана енді өте бір қызық жері келіп қалған уақытта азан айтылып қалады да, ана бала өшіріп қоя береді. Баланың 2 жасынан бастап әкесі екеуі телевизор өшірумен, жағуменен болып қалады. Уақыт өтіп бала 8 жасқа келеді. 8 жасқа келсе, жұмыстан келіп қараса, баланың бетінің бәрі су-су, қол үстінің бәрі су-су. А? Қайға кетіп бара жатсың? Кіммен ойнауға кетіп барасың? Жоқ. Сіз ойнап-ойнап келген шығарсыз. Біз құлшылыққа кетіп бара жатырмыз депті. Әкесі қайран қалып, бұл баланың өзі туылғанда өзі бір басқаша еді деп кіріп кетеді. Бір күні жаңағы бала кешігіп қалады. Ары іздейді, бері іздейді, анау қалады, мынау қалады. Жоқ. Бір кезде кіріп келеді. Кейін әкесі енді ашуланады. Сен қаяқта жүрсің? Кімдермен жүрсің сен? Сені іздей беріп, енді милицияға хабар бермекші едік деп ұрсып атса, милицияға хабар бермей ақ қойын. Мен құмарбаз емеспін, мен алқаш емеспін мен. Мен сізге ұқсаған дінсіз емеспін. Мен барсам мешітке барып келіп жатырмын дейді. Әке тоқтап қалады. Тоқта, тоқта. Мен қалайша дінсізбін мен дейді. А сіз дінсіз екеніңізді өзіңіз көрсетіп тұрсыз ғой. Азан айтылады, естіпейсіз, телевизор көресіз. Адамдар ораза тұтады, сіз ауқат жеп жүресіз. Тағын ұялмастан адамдардың ауызашарына барасыз. Пәленшенің ауызашарына келдім, мынаның ауызашарына келдім дейсіз. Шешем Құран оқып атса, кітабыңды жауып қой, шай қайнат дейсіз. А, бәлем, сені біреу үйретіп жатыр ғой дейді, сені біреу үйретіп жатыр ғой. Содан бір күні бұл баланың туылған күні болады. Туылған күніне токпен жүретін машина келеді. Машина. Туылған күні әкеліп отырғызып, қан балаңды шақыр дейді. Баласын шақырады. Баласын шақырып, бала міне туылған күнің құтты болсын. Алла өміріңді ұзақ қылсын. Мен 5 әйел алып перзент көрмеп едім. Шешеңді алып міне Құдай сені бізге берді. Бүгін сен осындай жасқа толдың, мына машина менен десе, мені де өзіңізге ұқсап ақымақ қылмақшысыз ба дейді. Қалай? Қалай мен өзіме ұқсап ақымақ қылмақшымын? 5 әйел алдыңыз, ұл көрмедіңіз. Менің шешемді алып, ұл көрдіңіз. Осымен Құдайды алдамақшысыз ба? Барлығын алдау мүмкін. Менің шешемді де алдауыңыз мүмкін. Мені де алдауыңыз мүмкін. Бірақ сізге мені берген Алланы ешқашан алдай алмайсыз дейді. Әкелген подаркісіне де қарамайды. Кешіресіз мені, азан айтып қалды, намазға барып келейін дейді. Бала шығып кетіп жатқан уақытында әке ойланады. Бұл бала бекер айтып жатқан жоқ. 5 әйел алдым, бірақ ешқайсынан бала болған жоқ. Мына бір бейшарадан бала болып, Алла маған бала берді. Осы баланың шүкіранасына бір рет болса да басымды имеген екенмін. Бір рет болса, ей Құдай өзіңе шүкір демеген екенмін. Ей бала тоқта дейді. Бала жайлап арқасына қарайды. Тағын бірдің айтайын дедіңіз ба дейді. Маған рұқсат беріңіз. Мен сізге анама бір дұға қылып келейін дейді. Ішімді өртеме, ей бала тоқта дейді. Ішімді өртеме, тоқта дейді. Ішке кіреді, әйелін шақырады. Қалай дәрет алады? Сіз дәрет алу білмейсіз бе дейді. Айт дейді, қайтып дәрет алады? Дәрет алудан алдын ғұсыл қылу керек. Қалай ғұсыл қылады? Сіз ғұсыл қылуды білмейсіз бе? Басымды ауыртпайды. Ғұсыл қылуды үйретеді. Тахаратты үйретеді. Басына тақиясын киеді. Қары бала, міне енді мен де мешітке апар. Сен балам емес, ұстазым болдың ғой дейді. Бала қуанғанынан секіріп әкесінің мойнына жабысып, рас айтасыз ба? Шынымен айтасыз ба? Қаны жүріңіз деп. Мешітке барғанша үйдің есіктерін айқайлады. Менің әкем намазға келіп жатыр. Менің әкем бүгін мұсылман болды. Менің әкем намазға келіп жатыр деп тұрып, әкесіні мешітке алып барады. Міне бұл бүгінгі күнгі ең жас дағуатшы дейді. Алхамдулилля, өз баласының осындай мәмілесінен иманға келген азаматқа да рахмет. Не біреулер бар, баласына маған ақыл үйретпе деп тұрып, ұрып соғатындар бар. Бәлкім Аллах субхана ва тағала бізге осында үлкен бір өзінің мұжизаларын көрсетіп қойған, біз аз ғана пікір қылсақ қана көреміз бұны.